Атың кім сен? Атың кім дедің? Көйін атын айта ғой. Ойны не екеніз? Кел. Атың кім? Айтшы атың кім? Қалай екеуміз жұмыс істеп көрейік. Көп, біз 20 минут қана жұмыс жасаймыз бірге. Құрша? Мен сурет салып берем, кел. Ал? Салмайсың ба? Қай сурет салғың келеді? Құрыш, саған суретті көрсетем біраз. Құрыш, на суреттерге. Суреттер қара. Қарыш, есеп шығарып көрші кәні? Ха? Үш қосу, нөл қанша өт, және шығардық қой. Дәрі екі. Құн жауабым жазы қой. Ха? Жауабым жазы нәрге. Құрда? Жауабым жазы, осы маркермен жазы бер. Неге жазы бер? Үшірмей ол, неге үшірдім? Неға жауабым жазы? Төрт. Дұрыс. Күшті салдың сен дөртті. Сосын. Қанша болды сен? Баған ауызша шығардың қолын. Қанша болды сол кезе? Оңай тұғын сен өзінде. Үші бір минутті шығарып тұстадың. 25 есеп шығардың сен бір минутті. Енді қарам. Лабиринттен жұмыс жасайық. Маха қоямыз, шәлі ақыт кел. Лабиринт көмектесесің ба нақ мұсыққа? Шәлі ақыт. Да. Мұсыққа көмек саласың ба? Бірге көмектес көрейік. Сосын ары-арды жұмыс жасаймыз, да? Шәлі кеттің, сәл ғана көтере сал, көзіңмен қарасаң болды. Көттің. Кетті, баста. Сәл көтеріміз кеттім. Сәл көтер болды. Дұрыс болды, ары кетті, бастаймыз. Жол, жол бар ма, қараймыз, ойланамыз. Негізі қа? Қандай сан? Ха? Қандай сан? Қандай? Мал? Қандай? Қандай? Дәмді. Нөл. Қандай сан болып бір нөл? Нөл. Оң болады, одан кейін? Одан кейін қандай сан? Қандай сан? Жа. Сен танитын сандар бар ма? Көрсетші маған, қай сандар танисың сен? Танитын сандар көрсетші, нау, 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 таныс маған деп. Таныс сандар көрсет ойшы, бұл тезірік уақытты. Қай сандар таныс? Үш, сосын дұрыс, алты. Дұрыс. Он. Одан кейін. Екі. Енді қара, бізге бірге нөлді қосқан кезде қайтадан сол санын өзі шығады. Білеміз ғой, ережен. Кеттік баста. Бізде секундамен бірді жаңа, секундамен бірді. Ой, секундамен қойып шығарып көрейді ба? Бастай оны. Мен секундты қойылады, сен мына жерде мына есіпті бітіру керексің, хорошо? Кеттік. Қолмен ұстайым секундамерді. Қолмен ұстай ғой. Кеттік бастаймыз. Кетті өңкір. Кеттік бастаймыз енді жылдан. Тез-тез. Қолмен ұстай ғой. Сосын. Мен бір сұрағым болып тұр Жанар ханымға. Жанар ханым, сіз жүктілікті жоспарладыңыз ба? Жүктілігіңіз қалай өтті? Қандай өзгерістер болды организміңізде? Қандай аурулар мен ауырдыңыз жүктілік кезінде? Жоқ, ешқандай осложнение болған жоқ. Бәрі жақсы болды, иә? Денсаулығыңызда қалыпты болды, иә? Только анемия болған. Тек қана анемия. Гемоглобин түсіп кеткен. 9 айында толығымен, 9 айда толған кезде босандыңыз ба, дүниеге баланы алып келдіңіз ба? Иә. Сіз қараңыз. 3-те 5 жыл. Сіздің жолдасыңыз жақтан тұқым қалуы мүмкін ба? Өйткені сіз грантта оқығансыз, біліміңіз бар, жоғары деңгейде дипломыңыз бар. Ешқандай. Не болмаса баланы дүниеге алып келген жағдайда алып келдіңіз ғой дүниеге. Сол кезде баланы құлатып алып сондай жағдайлар болды ма? Бала бір аурулармен ауырды ма кішкентай кезінде, сәби кезінде? Басы қысылып туылған деді. Басы қысылып туылған деді? Иә. Қай балаңыз? Осы көрсеткен жаңа. Тұңғыш балаңыз? Иә. Бұл баланың жасы қазір? 16-да. Ендеше студияға осы баламен жұмыс істеген психолог маман шақырамын. Айдана Сәрсенбек қызы бүгін біздің студияда. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, Айдана? Қош келдіңіз. Рахмет. Ал, Айдана ханым, баламен жұмыс істеу қиын болған жоқ па? Жоқ, қиын болған жоқ. А? Жоқ. Енді балада сәл ақау жаңағы қабылдаулар өте төмен. Балалардың екі баласының екеуі де. Біз бір ғана баланы көрдік, иә?
16 жастағы. 16 жастағы бар, и 6 жастағы тағы баласы бар. 7 жаста. Екеуін де сіз қарадыңыз? Да, екеуімен жұмыс істедім. Бала әлі кішкентай, бірақ баланың жағдайын осылай қалдырып қоя алмаймыз. Сондықтан да Айдана ханым, көмекке бірінші болып қол созғаныңызға көп рахмет. Енді айтыңызшы, әлеуметке негізі бұл балалар қауіпті ма, қауіпсіз ба? Негізі әрбір келген бала өмірге ол пайда келдіру керек та. Әрбір Қазақстанның ұрпағы жаңағы біздің қазағымыз, қазақ еліне кәдімгі мықты бір тұлға болып қалыптасу керек. Мен өзім бала оқытқан кезде солай оқытам. Әрбір бала мен үшін бір Қазақстан республикасының бір тұлғасы, мықты, Бірай Алтын, Сарын Ахметов, Айтұрсынов деген сияқты осындай тұлға болуын мен армандаймын. Сол себепті бұл кісілердің баласы негізі жұмыс жасауға болады әлі де кеш емес. А, да? 6 жастағы балаға, енді 16 жастағының бірақ 2-3 жыл жұмыс жасау керек. 2-3 жыл бойы жұмыс жасау керек. Ал 6 жастағы, 7 жастағы толған баласына негізі көмек берсек, кәдімгі гений болатын бала. Қайсы? 7 жастағы баласы, соңғы баласы. Да, қалай? Қабылдауы, баланың отыруы, гиперактивность жоқ балада, ешқандай ЗПР бала. Жоқ, то есть демек, бір отклонениялар ондай қатты. ЗПР просто. ЗПР енді уақытында. ЗПР деген не ол? ЗПР енді задержка, енді балада психологиялық кәдімгі не бар. Оған не себеп болды? 3 жастан бастап балаға мүлдем қаралмаған, развитиясына мүлдем көңіл бөлмеген. 3 жастан бастап балада мысалға лепка жапсыру, қырқу деген, бояу деген. Ол ақау емес қой ол? Ол солар балаға возрастта келген, сол моментте невропатологқа көрсету керек еді. Сол жерде дәрілер ішу керек еді, витаминдер қабылдау керек. Д3 дейді. Көңіл бөлмей жатыр. 3 жасқа дейін көңіл бөлмеген деп жатыр. Ол рас па? Жоқ. Балаларыңызға қаншалықты көңіл аударасыз? Қаншалықты көңіл бөлесіз? Қаншалықты сөйлесесіз? Сұрақтарына жауап бересіз бе? Кіммен бірге өстің балаларыңыз? Әлде біреуге қалдырып жұмыстарыңызбен жүрдіңіз бе? Қалай? Жоқ. Өзіңіз қарадыңыз ба? Иә. Балалармен сөйлестіңіз бе? Психологтарыңызға айтып жатыр ғой енді балаларға қаралмаған балалар деп. Күтімі жоқ. А сіздің жоғары біліміңіз ол мұғалім? Қалай ол сонда? Не жағдай болды? Ешқандай жағдай болған жоқ мен. Бірақ сіз өзіңізді ойламасаңыз да балаларыңызды ойлауыңыз керек. Иә, оны білем. Сонда балаларыңыз қорқып тұр да? Сіз қазір айтып отырсыз ғой, сізге қазір сұрақ қойды ғой. Бөтен адамдармен ғана сондай ма? Бетін жауып, неге? Контактіге түсіп. Иә, иә. Ал үйде басқаша дедіңіз. Қоғамнан қорқып тұр ғой сонда. Ол өте қауіпті. Балаларыңыздың болашағын ойламайсыз ба сонда? Ойлаймын.